Қайырлы кеш таң күн достар, жоғалып кетті деп айып етпеңіздер. Менде көшу жағдайларына байланысты реттеліп осы кезде босап ролигімді осы YouTube-қа салып отырмын. Алдыңғы хоррор ролигіме ең үздік комментарий жазып менің көңілімнен шыққан оқырманымды хабарлай келді. Алдияр Алтайұлы былай деп жазыпты: «Мә, брат, сенімен бірге осы атмосфераны сезіну үшін арнайы сіз үшін құлаққа сатып алып келдім ғой. Жаман адреналин аласың ғой», деп шынайы эмоциясымен жазған екен. Сені жаңа наушнигіңмен құттықтаймын. Ендеше біз контентімізді бастайық. Азмақтың 6-шы бөлімі. Штабқа келгеннен бері шынымен де біраз уақыт өтіпті. Бәрі есімізде. Алғаш сатып алған көлігіміз. Ең алғашқы тапқан ақшамыз. Әрбір қызықтар мен басымыздан өткен қиыншылықтар. Барлығы дерлік Айекен екеуміздің есімізде. Арманымызға ең соңғы қадам қалды. Ошымда дәу үйді сатайын деп отырмын. Себебі мен бұл үйді сату арқылы өзімнің алғашқы бандамды ашатын боламын. Амал жоқ енді басқа. Оның орнына Ричмонд районынан арзандау орта деңгейлі вилла сатып алып, сол вилланы өзімнің бандамның штабы еттім. Болашақта бандама кіретін адамдарым жаяу жүрмесін деп көліктер сатып алып қоя салдым. Оның ішінде 3 Toyota 70-ка, 2 BMW LSI, Lexus 570 және де өзімнің X5-ім бар. Әзірге. Мен мәз болып жүргенімде бір қателік жасағанымды түсінбей қалдым. Ол қателік мен үйді дұрыс жерден алмаған екенмін. Мен штабымды мына жерден алдым, короче, группировкама деп. Ал мына жерде сөйтсем қасымызда көрші банды бар екен. Бұлармен біз таныс емеспіз, бұлардың кім екенін білмейміз, олар бізді білмейді. Короче, арамыз бірақ үй. Мынау біздің үй, мынау Reapers деген банданың үйі. Ал картаның әлде де үстінен қарайтын болсақ, мына жерде Stark деген тағы да бір банда бар. Короче, бір районда 3 банды жиналып қалғанбыз ғой. Прикинь. Сөйтіп бандыма 5-6 адам жинап кешкілік үй жаққа шықпайын ба? Газмак, брат, короче, проблема ботыр сөйлесіп көрші. Вот лидер. Поговорить. Разговаривай. Здравствуй, Толик. Добрый вечер. Здравствуй, откуда у вас ручки пожаты? Ну, какие-то проблемы случались или что? Проблемы, блядь, целый день ваши типы тупо дэмят, нахуй. Не жалуются уже, блядь, целый день. Сөйтсе бұл Reapers-тің екі адамын біздің бандаға кіріп жатқан новичоктар өлтіріп қойған екен. Сөйтіп бұлар не үшін өлтіргені жайлы спрос алмақшы. И мен бұлардан не прав болғаннан кейін айып етпеңдер, давайте лучше дружно өмір сүрейік, ақыры көрші екенбіз, бір бірімізге көмектесейік деп ағымнан жарылқадым, короче, тазасы. Сөйтсем бұлар ондай сөз түсінбейді екен. Істеп тұрған тірліктерін қарасай, твои мать-тардың. Блядь, пришли договариваться, нахуй. Вы сначала состав разберитесь. Давай договоритесь, блядь. Осы кезде барлығы түсінікті болды. Reapers пен Stark бір-бірімен дружба екен. Бұл екі банданың мақсаты біздің банданы өздерінің райондарынан қуып шығу. Менің бандамда әзір дұрыс состав болмаса да, әйтеуір кейін түбінде біз бұларға жойқын соққы беріп, өзіміздің мінезімізді көрсетеміз деген іштей кек бір жағынан уәде болды. Сонымен не керек, араға бір сағат салып менің алғашқы группировкаме алғашқы 7-8 қазақ жігіттері келіп қосылды. Жиында қазір бүгін қазір стройға тұра беріңдер, қазіргі состав ең алғашқы состав. Айтпақшы, группировканың атын уақытша GPS қоя салдық. Да мағына жоқ, короче. Вообщем, атау керек болды группировка. Ойсы. Қара киіммен, қара киім киіп алыңдар жігіттер, сосын дискордқа жазып жүріңдер, дайынбыз деп. Сол кезде бір қатарға тұрып неғып жүрейік, мен сосын рак беретіндерге рак беріп жүремін сол кезде. Содан кейін группировканың ішкі системасын ретке келтірдік. Мысалға рак беру деген секілді. Ашылғанымыз кеше біраз шикіліктер болады, оны барлығымыз бірге үйренетін боламыз. Алдағы уақытта ойнап бір-бірімізді, ол үшін бір-бірімізді түсініп сыйласуымызға жетті. Сосын қазір мен бусиктің бәрін реттеп қойып, сендер нормально ақша табуларың үшін КП-дан шығып кетпей.
Пока қара киім бізде дресс-код, кейін көреміз. Аққа өзгеріміз мүмкін, может, басқа розовый ма, в общем, любой цветті көреміз. Одан бөлек қазір сіздерге нормальный рангтар беріп қоямын. Айекен екеуміз, сосын бір-екі жігіт бар, осы жерде басына алып қойған. Бұл ойын енді қатты өмірдегідей қатты қарамай қойыңдар, просто наслаждениемен ойнасаңдаршы, қатты нервшетпеңдер, бүгін шешесіне кетпей қойыңдар. Лайым барынша врагтар келсе прикол ұстап, кәдімгі прикол ұстап жаңағыдай ашуына тиіп қатты кәдімгі беріліп кетпеңдер. Сосын банданың экономикасы бізде әлі төмен, мынаның өзіне біраз қаражат кетті кәдімгідей, мен шығашым ағарып кетті, мынау нәрсе ана мынау сатып алуға там. Ел болуымыз үшін біз бесігімізді түзеуіміз қажет болды, ішкі системаны ретке келтірдік, ара қатынасымызды күшейте бастадық, көліктеріміздің түсін қара цветке бояп, бандамыздың иісін шығара бастадық. Ал көршілерімізді біз есімізден шығарған жоқпыз, арасында мінез көрсете бастадық. Қаз көресіздер. Да, сыртқа шығып отындар. Атанай, бестулева, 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 пацаны, пацаны, бестулева. Апса деді. Апсан да қолқой. Мен ақпысын шықтан ап. Өлді, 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 өлді. Неге? Сәді бізден ұрсыз ба? Кіресің ба, кіресің ба, азамат ұрсын байдың. Крес, все, шық, старттан шық дейдерге. Ебана. Что за трек лежит тут? Услыша біз тараптан көршілерге мінез көрсету басталып кетті. Олардың адамдары бізге кіре бастады. Қызықтың барлығы алда. Біздің кішкене мінез көрсеткенімізге шыдай алмаған көршілер өздерінің союзын жинап, массовкасымен талпа жинап, ашылғанына бір күн болмаған біздің бандаға қайта-қайта шабуыл жасады. Біздің штабтан шыққан әрбір қазақты атып күн көрсетпеді. Біз енді ашылғаннан кейін біздің қолымызда дұрыс қару-жарақта болмады. Сонымен біз қырыла бастадық. Қолдарында қару жоқ біздің жігіттер мінез көрсетіп, ең болмағанда жұдырықтасып, оларға сес көрсете бастады. Бір жағынан іштей қуандым, бір жағынан көңіл күйім кәдімгідей түсіп, бұларға тезірек кек қайтарғым келді. Бұлар біздің штабтағы адамдарды қырып, біздің штабтың алдында концерт қойып, биледі. Ол үшін білгенін жасады. Қалай ұялмай 4-5 банды болып қосылып, жаңа ғана ашылған бізге шабуыл жасап соған мәз. Олар сөйтіп біздің базының алдында таяраңдап концерт қойып жатқан сәттерінде біз осы моментті пайдаланып, дереу күш жинап, басқа союздармен одақ құрып, бір жерге жинала қойдық. Кек басталды. Осы оқиғаның барлығы бір күннің ішінде болып жатыр. Держать, сучка ебаная. Блин, старый жир. Охуеди, блин. Бізге жасаған еттік тірліктерін өздеріне екі есе етіп қайтардық десек те болады. Олармен бір келісімге келіп бәрін доғаруға болатын еді, бірақ біз олармен сөйлескіміз келме. Тұтқынға алатындарын тұтқынға алдық, өлтіретіндерін өлтірдік. Куда ты вышел, алло? Тұтқында жылмашы. Работай, работай. Айтып тұтқында. Тарны, тарны, тарны. Куда лежишь, алло, блядь? Лежать, сука. Бізбен жауласқан 5-6 группировканың бізге қарсы топталуына біз жол бермедік. Екі сағаттың ішінде күш жинап, бұларға тезірек кек қайтаратынымызға біз өзіміз де сенбедік. Ал осындай қиын сәтте бізге көмектескен Миллер деген қазақ жігіттеріне және де Bounty Funky-ге алғысым шексіз. Және де біздің жігіттер де жарады, мықтысыңдар. Миллер, Bounty, от души. Спасибо, пацаны. Мы в долгу перед вами. Нас будет больше после завтра. 100 человек.
күндер өте менде кризис басталды. Яғни группировка де ақша қалмады. Мен бандамның лидері болғаннан кейін менің басымда жауапкершілік өте көп болды. Мен лидер ретінде командамның әрбір мүшесін жұмыспен қамтуым керек. Кризистен уақытша шығудың жалғыз амалы мен өзімнің X5-ын сатып, сол ақшаны банданың хранилищесіне құйдым. Алло, братан. Оу. Наличие бар ма? Хранилищеде ақша жоқ. Кризис. Кризис, қой кризис. Мынаға өткізем утилизацияға, хранилище ақша сатып қоямын сосын. Өткізген ақшаларыңды өтесіңдер ма? Тимай тұр, ұрсасы отыр машина. Енді бұл күндерде өтеді ғой. Әппақ кішкентай ғана X5-ымды 2 миллион 700 мың долларға алған едім. Амал жоқ, 1 миллион 350 мыңға арзанға кетіп қалды. Настроение жоқ. Е, мантеровтың тағы алаң ба? Қорқам, қорқам. Айке, қалайсың айке? О, братан. Братан? Жақсы, жақсы, өздеріңесіңдер. Ауызы кеп. Накен кірді ме кірді? Накен ойынға бір кіріп шыққан жалпы иә. Бір кіріп шықты. Бибаға бірдеңе дос топ берді ғой. Қандай шашса қойдым. Экспертім өткізіп жүрмін. Ради бар. Көрдім иә. Қимадым сізге экспертімді. Ой, Аллахым, бірінші машина бітті, ахуй. Мен сығып тұрсыз, сығып тұрсыз. Ғанды ойында есіп тұрсыңдар ғой бір-бір я деп жүндер шығыптар мен шома кішкене өлгенді ғой шығып. Иә, болды мә, зайбис. Өте зайбис. Жігіттер, ассалому алейкум бәрің е, тағы да. Арамызға бүгін Нәкен келді. Нәкен осы Радмирдің майын ішіп саған жігіт, жасы 30-да. Радмир кішкентай бөпе кезінен бастап, әлі шеке кезінен бастап ойнап келе жатқан братандарың жалпы. Шаш жағын сыйлайтын болсаңдар, опыт жағын сыйлайтын болсаңдар, братамақ біледі. Өзіме как братан, енді Айкең Нәкен. Ассаламу алейкум жігіттер, баршаңызға біріншіден танысқандарыма қуаныштымын. Екі күннің ішінде кішкене аяққа тұрып қатарымыз көбейе бастады. Жігіттер де бір-бірімен танысып, бір-біріне бауыр баса бастады. Мен де бұл жігіттерге бауыр басып қалыппын. Осылайша от души бір банда болдық. Лос Сантос штабына өзіміздің бар екенімізді білдіре отырып, біз әртүрлі движениелерге қатыстық, басқа бандалармен ящикке таластық. Өзара неше түрлі вечеринкелер ұйымдастырдық. Біздің осал емес ұйымшылдығымыздың мықты екенін көрген Старк бандалары бізбен союз болуды ұсынды. Біз конечно, қонақжай болғаннан кейін құшақ жайып оларды кешірдік. Бірақ біздің жадымызда айбалтаң болсын деген сөз бар. Оны ұмытпадық. GPS деген банданың атауын өзгерттік. Жүз деп қойдық. Әрине, өзім қожамын, бірақ шамалы қазақтың есі шығып тұрсын деп группировканың атын осылайша өзгертуге тура келді. Достар, сіздер де біздің бандыға кіргілеріңіз келсе, жүз сіздерді құшақ жая қарсы алады. Менің промокодымды тере отырып, сіз ойынға кіргеннен бастап 100 000 доллар және де 7 күнге премиум аласыз. Бүкіл ссылка описаниеде, біздің дискордқа тіркеліп, біздің банданы таба аласыздар. Оны ұмытпаңыз. Так, онда круг болып тұрасыңдаршы, бетермен ортаны ашыңдаршы, кеңдеу кішкене. Кішкене кеңдеу болыңдар, ортада мен тұрайын қазір. Мен тұрып тұр, онымен круг сұзып тұр, осын тұрайын. Кеңдеріңіз шешіп сай қойыңдар, үстіңгі торыстарың жігіттер, кәдімгі байыстар осы. Группировкамдағы адамдар бір-бірімен жақын араласу үшін, арасында қызық үшін бір марафондар ұйымдастырып тұратынын бар. Мысалы, қазір кулачный байы болады, жұдырықтасады жігіттер. Бірінші орынға 120 мың, екінші орынға 80 мың, үшінші орынға 50 мың доллар. Маха мен Абрам Бұрлатқа. Абрам де ой! Қатысқаның үшін, қатысқандарың үшін 10 мың берем, бөліп басаңдар да. Ал бұлай жеңгендер бөлек мына жерге стройға шыға береді. Соңында финал ұйымдастырамыз. Дайынсыңдар ғой, леди джентльмен, the UFC Confederation! Оң жағымда Маха Бауригер! Сол жағымда Абрам Романов екен, Человек Паук екеуінің бойын қазір тамашалайтын боламыз тікелей эфирде. Эй, ойбай шеше. Тыныш, тілек, тілек. Привет, Абрам, Абрам, привет. Кетті ал. На, нахуй, Абрам, на, масқара соққы жасаватыр. Маха қарап тұра береді ме екен? Маха, ебай. Маха бауырымыздан бүгін айырылдық. Рабит етші өнді бен Махан. Дайынсыздар ма? 1, 2, 3, кеттік. Поехали жігіттер!
Әле, баға, баға не болды екен? Еді баға. Өлі, баға. Жаным баға болды. Ебай. Ұлан және Джерри Ахметов, екілерін бойларыңды көрейік. Оңда, бұрын. Ұлан дайынсың ғо? Иә, иә. Джерри дайынсың ғо? Алдың, алдың. Бұл! Ей, мен емес, мен емес. Ей, мен ұмайдыр. Джерри мен, ұлан, екеуі бір-бірінің тұлсесіндер. Ұлан, давай. Естімейтсін. Давайте, давайте. Давай, давай, өте жақсы төлесіп отырмын ал. Аха. Ой, аткат. Нормально, ұлан. Аптечка. Ұлан, бері қарай жақында 10 мың теңгеңді алып кетесің. Өзіме керек шығар. Так, Никош пен Мадик Қазбай қазір жекпе-жек алаңына шығып қырылады екен. Дайынсыздар ғой, жандарың полный ғой. Иә. Бәрі жақсы, тренировка істедіңдер ғой. Виносыңыз бәрі силы бәрі орнында ғой. Духтарың орнында ғой. Бәрі орнында ғой. Әне, ойбай, ана Бойко ұқсап неше түрлі нәрселерді жазғалып отыр енді мәке. Мадик. Никош, дайынсыңдар? Иә. 3 2 1 ПАРА! Әне, бля, мына төбелесіп кездесіп ұнап жатыр жігіттер. На нахуй. Әне, мә, жолсыз кетті, жаққа әдемі кетті мынау ұлдар. Опа, бля, мынау кездесіп кетті мынау. Абайлаңдар жігіттер, мен ұрып жүрмеңдер, мен жағым кішкене еді, сынып тұр. Қашты. Мәкен қашты. Ойбай, ебай, мынау пиздец кетті. Никош оның тіңін алып кетті. Назармен Валкер Джуз. 2-3, поехали! Давай. Эй, Назар давай, не болды соған. Валкер мықты кене, Назар. Назар, Назар бұл мен емес. Валкер кетті. Валкер оның тіңін алып кетерсің, жандай. Брат, 1-2-3 дегенде бастаған күттір өйдің ғой. Бля, человек поп. Бля, ренжіміш. Аха, осылай тренировка істеп алыңдар, нормально. Дұрыстап қарсы. Тренировка істеп жатқан ғой, жағын қатайтып жатқан ғой, Мажик. Нормально. Назар салып көргендеріңіз үшін алғысым шексіз. Каналыма тіркеліп, мына роликтің астына лайк басып, комментарийлеріңізді қалдыра кетіңіздер. Содан кейін комментарийге мен сұрақ-жауап ұйымдастырамын. Астына неше түрлі сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Құрметті менің оқырмандарым, мен сіздердің әрбір қызықты сұрақтарыңызға жауап беруге тырысатын боламын. Ендеше қоштаспаймыз. Барлығыңызға сәттілік. Рахмет.